Что-то асқазаным ауырып тұр. Неге? Нұрдәулеттердің үйінде ет қатты болған сияқты ғой. Ой, айтпа, қатты болды. Мен де түк жей алмадым. Жай ғана өтірік шелпегімен жеп отырдым. Салаттар да ашып кеткен бе, бірдеңе ғой. Елдер қалай болса солай жасайды тамақты бар ғой. Айтпақшы, кімді, Байканы көрдің бе? Семіріп кеткен, е? И бірақ ол семірмегенде біз семіреміз бе? Жұмысы андай, отырады, бастық болып. Осы соларға қайдан береді бәрін? Айтпақшы, сол осы ақшаны қайдан алады, ей? Дико, сен ба? Ту, Дико, кетші. Алды мені сиқырлап, ертеңгі күн құпия. Түн тыныштығын берсін. Айтпақшы, жан, мен фитнеске барайыншы. Жай ма? Ана Айнұр күнде фитнесқа барады ғой, жұмыстан кейін ше, тренировкаға. Фигурная, стройная болып кеткен. Мен де барғым келіп жүр. И сен онсыз да әдемі емессің бе? Ей, кетші. Ей, Дико, кетші бар, жынды ма? Ей, кетші бар, не? Алды мені сиқырлап, ертеңгі күн құпия. Ей? Қыздың ночнушкаңы неге кимегенсің? Ей, кетші, ол кірде жатыр. А, кір демекші, стиралканың жаңасын алу керек еді. Е, бірақ керек емес, қойшы. Осыған да шүкір. Бәрі бар, қарнымыз тоқ, еліміз тыныш. Ештеңе сұрамаймын, осы күніме шүкір. Енді бір микроволновка алып алсақ, сосын бұйыртып бір двухкомнатный квартира, саған бір машина алсақ. Ей, сен шүкір шүкір деп бәрін сұрап алдың ғой. Е, кетші, не армандауға да болмай ма? Қойшы, болды, ұйықта. Түн тыныштығын берсін. Берші, бүкіл көрпені тартып алдың ғой өзің. Алды мені сиқырлап, ертеңгі күн құпия. Түн тыныштығын берсін. Айтпақшы, ана Қуанышты айтам да. Аха. Тоқал алам деп қояды. Адам деген бірінші жағдайына қарап алу керек қой. Тоқал алатын адамның бірінші әйелінің жағдайы жақсы болу керек. Барлығы жеткілікті болу керек, ештеңеге мұқтаж болмау керек. Жансая? Сенің жағдайың қалай? Нормально. Бәрі жақсы, ақшаңды тауып жатсың. Жеткілікті, ештеңеге мұқтаж емеспін, жақсы жағдайым. Неге? Жай? Жындысың ба, алмайсың. Ырғыңдама, жағдайым жоқ менің. Сосын таңертең біреу ұйытқанда тұршы, серейіп жата бермей. Алды мені сиқырлап, ертеңгі күн құпия. Салынба сен уайымға. Түн тыныштығын берсін. Ана Күнсұлу бар ғой. Иә. Сол Орифлеймға кіріп алыпты ғой. Мә, жағдайы күшті екен. Сол маған бағана кір деп қояды. Өзің атыңнан бір екі үш адам әкелесің, ол екі үш адам әкеледі, сөйтіп оның барлығының ақшасы саған бонус болып түседі дейді. Енді басында кіргенде 50 мың бересің дейді, бірақ бірнеше еселеп қайтарып аласың дейді. Өзі еще бриллиантовый директор болыпты. Айына 300 мың аламын дейді, машина алып алыпты. Сол бағана звондап жатыр да. Кірсем қалай? Бір байын десең осы ғой. Ұйқыдан өлген. Алды мені сиқырлап, ертеңгі күн құпия. Түн тыныштығын берсін. Дико. Ау. Ертең таңертең ертерек тұрып продуктіге барып келейікші, Құдай үшін. Үйде түк тамақ қалмады. Не картоп, морковь жоқ. Вермишель де бітті. Ана бауырың қашан қайтады сосын? 2 апта болды ғой жүргеніне, тамақтан тамақ қоймады. Жұмыстары бітсе айтсашы, қайтсын. Ей, не болды дейді жылап? Қайтады да, өзі де айтып отырған ертең қайтам деп. Жоқ, жоқ, бір күн қайтады болды маған. Ойбай, ана ұйықтамаған ба? Ұят болды ғой. Қой, жарайды. Алды мені сиқырлап, ертеңгі күн құпия. Түн тыныштығын берсін. Жан, Ау. Осы сен менің фигурама қарап алдың ғой, иә? Жоға, жан дүниеңе қарап алдым. Ой, қойшы өтірік, жан дүние, муан дүние деп. Мойындасашы, конкретно фигурама қарадың ғой. Ой, кетші, бір жақсы көргеннен үйлендім да. Ой, өтірікші. Дико, мойындай салшы. Алдыңда бойы ұзын, апарық қыз тұр. Конкретно фигураға қызықтың ғой сен. Фигураға қарап алатын болсам, Айгүлді алып алмаймын ба? Үйбай, есалан. Бар, Айгүліңнің қасына барып жат. Айгүлді алып алмаймын ба дейді ғой. Бай бар қатында несі бар? Алды мені сиқырлап, ертеңгі күн құпия. Салынба сен уайымға. Түн тыныштығын берсін. Ар жатшы, кетші бар ар. Үй, настроениең жоқ қой. Конечно, жоқ. Немене, бағана ана үйде қонақта Айманға ырбың ырбың кетіп отырсың? Тамақ сап беріп, оған күлмейтін нәрсесіне күліп, жыртың жыртың етіп. Не болды, қызғанып жатсың ба? Ой, сен қай жерін қызғанам, кетші. Мойындасайшы, қызғанып жатсың ғой. Қызғанып жатқан жоқ, малбат сөйлемеші. Ары жатшы, қайда келе жатсың? Құлатасың қазір. Алды мені сиқырлап, ертеңгі күн құпия. Салынба сен уайымға. Түн тыныштығын берсін. Өшір жандағы сотканың жарығын, жарқыратпай. Ойбай, теріс қарада жата бер. Осы сен немене колесадан машина қарай бересің, ақшасы бар адам құсап? Еще оны сақтап аласың, сатып алатындай. Сен бірінші өзіңе қарап. Сен де инстаграмда күшті күшті тамақтардың видеосын сақтап аласың ғой, бір жасайтын адам құсап. Ой, сен немене салыстырмайтын нәрсені салыстырып отырсың, бас десе құлақ деп? И вообще, мен оны қонақтарға жасаймын деп жүрмін. Иә, саған жасайсың. Сен немене әңгіме көбейтіп отырсың? Ұрысқың келіп отыр ма? Жатшы, болды, көп сөйлей бермей. Алды мені сиқырлап, ертеңгі күн құпия. Түн тыныштығын берсін. Дико. М? 8 мартқа маған сыйлық алмай ақ қой. Неге? Ой, бәрі бар екен ғой. Сақинам да бар, сырғам да бар, цепочкам да бар, бәрі бар, керек емес, алмай ақ қой. Жай ма? 8 мартты қалдырмайтын едің ғой. Ой, енді просто сен де қинамай ақ қояйын дедім. Мына ақшаңды құртып қайтесің, керек емес. Қайырлы. Айтпақшы, ана Динара айфон 11 алыпты ғой. Даже менде жоқ, соған не керек десеші. Еще өзіне жараспайды да бір ұстаған. Понимаю, егер мен ұстасам соны. Алды мені сиқырлап, ертеңгі күн құпия. Салынба сен уайымға.